Десек те, тармақты қайталап 1000 рет оқысаңыз да бір түсінбейтін тұсы бар. Тірі кезінде де, қайтыс болғаннан кейін де өз еркімен құрбандық ету дейді. Бұл не? Тірі кезде түсінікті. Ал өлгеннен кейін адам қалай өз еркімен органын құрбандыққа шалады? Әлде біздің дәрігерлер әруақтармен тілдесетін қасиетке ие ме? Астанада отшашу болды деп ертесіне даурығып жатқан күн есіңізде ме? Міне, сол күні президент Қасым-Жомарт Тоқаев халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске қол қойған болатын. Былтырдан бері халықтың қарсылығына ұшыраған бұл кодексте донорлық, яғни мәйіттің органын алу туралы баптар бар. Адам көзі тірі кезінде ағзасын беруден бас тартып, оны заңдастырып тіркемесе, дәрігерлер ол адам қайтыс болғаннан соң қажет деп тапса, сау ағзаларын алуға құқылы болады. Бұл заңға аздап өзгерту енгізілді. Егер артында қалған арнайы өсиет хаты болмаса, туыстарының бірінің келісімін алуға міндеттеледі. Сонымен жаңа заң бойынша мәйіттің мәселесі қалай шешіледі екен? Соны талдап көрейікші. Әділет сайтында жарияланған заңның 29-4 бабында сау органдарды Еуразиялық одаққа кірмейтін елдерге беруге және осы елдерден әкелуге арнайы лицензия алынатыны көрсетілген. Демек, енді мәйіттің жаранды органдары шетелге беймарал түрде сатылады. Бұған дейін өлген адамдардың органдары астыртын, жасырын түрде саудаланса, енді оған ешқандай да кедергі жоқ. Бар болғаны осы кодекстің 142 бабын баппен жүзеге асырса жеткілікті. Анатомиялық сый деп аталатын бұл бапта әрекетке қабілетті адамның өз тіндерін немесе ағзаларын тірі кезінде де қайтыс болғаннан кейінде де өз еркімен құрбандық етуі, оны тиісінше ресімдеген шарты немесе өсиет арқылы адам жүзеге асырады. Бұл тармақты өзіміздің түсінікті қазақшамызға аударсақ, көзіңіз тіріде арнайы өсиет ретінде сау органымды алуға қарсы емеспін немесе анатомиялық сыйлық болғым келеді деп хат жазу керектігі айтылады. Өсиет қалдырған мәйіттен бөлек, табылған күннен бастап 45 күннің ішінде танылмаған және сұрау болмаған адамдардың мәйіттері де анатомиялық сый ретінде танылады екен. Алдағы уақытта еліміз бомж атаулыдан тып-тыйыл тазарып жатса, олардың сөзсіз анатомиялық сыйлыққа айналғанына күмәніңіз болмасын. Сыйлық қана болмай, тірі кезінде көзімен көрмеген шетелді органдар көретіні тағы бар. Анатомиялық сый биологиялық медициналық зерттеулер үшін ғылыми практикалық және оқу мақсаттарында пайдаланылуы мүмкін деп көрсетілген заң тармағында. Басқа Қазақстанда қандай ғылыми зерттеулер жасалмақ? Ол зерттеулерді қай ғалым жасауы мүмкін? Ғылыми атағын қара еңбекпен алғандардан гөрі сатып алғандары өте көп біздің елде. Ғалым сөзін немесе ғалым сөзін айтудың өзі артық емес пе? Қалай ойлайсыз? Қалай десек те, заңға президент қол қойды. Оны орындау міндеті әрбірімізге жүктелмек. Сонымен анатомиялық сыйлық болуымыз келе ме? Әлде ана дүниеге бүтін кеткіңіз келе ме? Оны қазірден өсиет хат жазу арқылы анықтап қойғаныңыз абзал. Әйтпесе, өзіңіз білесіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.